Құрметті көрермендер, бүгін сіздерді Шымкент қаласының жұқпалы аурулар ауруханасымен таныстыратын боламыз. Бұл аурухана туралы бізге толық ақпаратты осы аурухананың негізгі дәрігерінің бірі Бекен Сырбек менің есімім. Осы ауруханада жауапты қызметкер болып жұмыс жасаймын, яғни осы аурухананың жұмыс барысын қадағалаймын. Біздің аурухана 200 төсек орынға арналған, яғни коронавирус егер келесі толқыны болса, 200 адамға толық көлемді көмек көрсетуге бүгінгі таңда дайын. Яғни бұнда 136 бүгінгі жақында ғана ИВЛ аппараттарын алдық. Кислород нүктеміз бар, точкамыз 200 адамға арналған. 150 ауыр науқастарға төсек орын дайын, және де 50 крайне тяжелыйға 150, және де 50 ауыр науқастарға төсек орнымыз дайындап отырмыз. Өздеріңіз көргендей ауруханамыз жаңадан салынған, барлық талаптарға сай. Нақты қашан ашылды? Июнь айында біз ашылғанда июнь айынан бастап жұмыс істеп жатыр. Енді толық көлемде қазіргі таңға жұмыс істеп жатыр. Кислороды бар, өзінің котельні бар, өзінің жаңағыдай ауа тазартқыштары бар. Қызметкерлеріміз толық көлемде жұмыс істеп жатыр. Бүгінгі таңға кей бөлімдерді аурулардың, науқастардың әзірге төмендеуіне байланысты жауап тұрмыз. Ол сотрудниктеріміз бізде қызметке дайын болып резервте тұр. Ол толық көлемде ұйымдастырып қойдық. Екінші толқынға деп айтылып жатыр халық арасында соған. Сіздің болжамыңызша екінші толқын болуы мүмкін ба? Жалпы екінші толқын менің түсінігімше болуы мүмкін деген зат қалай айтсам екен. Қиындыққа дайындалу керек қой. Не болса да қиындыққа дайындаламыз. Одан бөлек біз дәрігерлеріміз әрдайым білімін арттыруға тырысамыз. Мысалы өткен аптада ғана бізде кафедрадан ұстаздар келді. Ол ғылыми санаттары бар, профессор ұстаздарымыз бар. Оның алдыңғы аптада реанимация жағдайын оқытатын ұстаздарымыз келді. Яғни барлық орта буынды және дәрігерлерімізді әрдайым дайындап отыруға тырысамыз. Менің байқауымша бұл жерде 4 бөліктен тұрады. А, Б, В, С, Д. Әр бөліктің ерекшелігін айта кетсеңіз? Біздің бір бөліктен бастайтын болсақ, бірінші бөлікте бізде мельцер палатадан құрылған. Яғни әр палатада 2 есіктен болады. Іштен кіретін есік, сырттан кіретін есік. Егер бізде науқаста түсініксіз жағдай болатын болса, біздікіне құсап, бірақ күмәніміз болатын болса, сырттан кіргіземіз де. Ал егер біз толық ауруды көзіміз жетіп тұрса, анализдер толық болып тұрса, біз іштен кіргіземіз. Сонда ерекшеліктер бар. Қалған палаталарда біз бөліп қойғанбыз. Бокстан тұрады. Әр бокстың ішінде өзінің дәретханасы бар, әжетханасы бар, және де душевой бөлмесі бар, кондиционер бар. Сол сияқты 2 адам, кейбір бокстар 3 адамға арналған бокстар болады. Ерекше айтыла келетін жайт ол диагностикалық бөлім. Онда бізде компьютерлік томограмма аппараты жұмыс істеп жатыр. Ол өте современный дейді ғой. Заманға сай аппаратпен жабдықталған, яғни толық көлемді кез келген органның жағдайын көруге болады. Одан бөлек 2 рентген аппараты, біреуі цифровой рентген, заманға сай, және де УЗИ аппараты жұмыс істеп жатыр. Бұл аппараттармен біз аурудың ағзасында қандай өзгерістер болып жатқанын мүмкіндігінше біле аламыз, толық біле аламыз. Іште лабораториямыз бар. Басқа, енді бұл арнайы салынған аурухана ғой. Басқа ауруханалардан ерекшелігі неде? Бұнда ерекшелігі жаңа айтып кеткенім, әр отделениеде бокстардан тұрады. Ол деген сөз, бір науқас екінші науқаспен қарым-қатынас жасай алмайды. Өйткені біздегі түскен науқастың басқа да ауруы болуы мүмкін. Не болмаса бізде мельцер палаталарында түскен аурулар мүмкін біздің күмәнданған ауруымыз болмай қалуы мүмкін. Сол себептен басқа адамдармен қарым-қатынаста болмас үшін бөлек ұстау мүмкіншілігі бар. Одан бөлек лабораториямыз бар. Өзіміз тез арада керек анализіміз жасай аламыз. Одан бөлек операционный зал бар. Яғни операция қажет болған жағдайда, әсіресе жүкті әйелдер тудыратын бөлмелер деген сияқты бөлімдер бізде бар. Мұнда цифровой рентген, стационарлы рентген аппараты.
Мында передвижной рентген аппарат, яғни жылжымалы рентген аппарат. Бұнымен кез келген жерде сағатына 5 километр жүреді. Анда рөлі бар. Біз көрші бөлімге бара аламыз. Егер науқас жүре алмайтын жағдайда біз осымен жүргізіп бара аламыз. 64 разрез деп айтылады. Енді түсінген адамға ол өте бағалы диагностикаға. Науқас жатқызылады. Мында егер кислородқа тәуелді болса, мынамен кислород беріледі аппаратпен. Яғни 5-10 минутке біз оны кислородпен қамтамасыз етіп, осының ішінен өткізіп түсіре аламыз. Қуаныш Тағайыш деген дәрігеріміз, медицина ғылымының кандидаты, осында бізге көмектесіп, халықтың басына күн туған дейма, кеп бізге атсалысып көмектесіп жүр. Кеше түнде түскен, рентгенде қойғанбыз, рентгенде 35% қойдық. Рентгенде жақсы, үлкен катаға болған түсірдік, неге жағында да бар. 45%. Я бір өкпесі қатты поражение кетіпті. Справа. Я справа. И сердце? И сердце увеличило, Сізге бір күнде қанша адамның КТ-сын қайта оқу керек болып жатады, жұмысыңыздың нагрузкасы қандай? Иногда аз 10, 12, 15, еще рентген. У нас еще есть. Бірінші толқында қалай болды сізде? Енді бірінші толқында да оңай болған жоқ, медицинада. Поступление көп болды. Бірақ екіншісіне дайынбыз қазір уже. Қазірде мәз емес те жағдай? Бізге бірінші толқын барғанда қазір бізде мы же не знали, с чем сталкиваемся первый когда. А сейчас мы уже знаем, как лечить, и матовое стекло уже давно не было, жоқ болып кетеді. Да. Поздней пневмонии вообще не было. А сейчас уже мы уже привыкли, мы уже знаем, как это. Как былайша айтқанда бір білеміз де қандай жауап келмейді. Матовое стекло тек коронавирусты инфекция емес, басқа да вирусты инфекция, басқа да ауруларда кездеседі ғой? Алдында кездеседі, например, нарушение малой крови, когда идет, отекать дейді ғой, тогда сосудтан былайша айтқанда жидкость сыртқа шығып кетеді ғой, сонда это дает схематическая картина матового стекла. Болады, но ол өзі температура бермейді, сатурация, а сейчас видите, температура, сатурация екеуі қосылады. Жақсы, рахмет. Сау болыңыз. Ауруханада бір адамның орта төсек күні, төсек орын күні, ол бір аптадан жоғары болып жатады, орта есеппен, енді 10-12 күн. Одан да көп жатқан науқастар болды. Менің практикамда 2 айға, 1 ай, 2 ай жатқан науқастар болды. Өкпесі өз-өзіне толық келмегендіктен біз ол кісілерді ұстадық. Бірақ тағы да бір айтып кететін мәселе, бұл аурумен ауырған адам ауруханадан шыққаннан кейін жүгіріп секіріп кетуге болмайды. Өзіне 1 айдан кейбір мағлұматтар бойынша 6 айға дейін өз-өзіне мұқият қарау керек. Бір боксты көрсетіп өтейік. Мысалы, мына бокс. Науқас келді. Кислородқа тәуелді. Кислород аппаратын қосылады. Қажет болса, мына кислород аппаратын қосылады. Бұл более мощнее болады, күштірек болады. Мынау диагностикаға жарайды. Осыны тяжелый пациентке жалпы жарайды. Крайне тяжелыйға әрине андай аппарат қосылады. Сол науқас келіп, мында кіргеннен шамамен 10-15 минуттың ішінде біз определить ете білуіміз керек. Әрине, жағдай өте тұрақсыз науқастарды тіке ішке алып кіріп кетеміз. Оған уақыт жоқ қарап отырмын. Саламатсыз ба? Өзіңіз таныстырып өтсеңіз? Бірінші толқында, бірінші кезеңде күнделікті қанша науқастарға дейін қабылдадыңыздар? Жалпы есіңізге түсіріңізші, жұмыс барысы қалай болып еді? Қазір толық санын айта алмаймын, негізі, бірақ өте көп болды. Сол кездерде кислородты аппаратқа деген қол жетпеушілік болды ма сіздер жақта? Иә, болады. Қазіргі күні қандай? Қазіргі күні жеткілікті. Қазір қыз қабылдау бөлімінің меңгерушісі болғандықтан шамамен бір күнде қанша науқас түсіп жатыр? Қазір айтарлықтай бастап қалған. Қаралып жатқан науқастар саны
күнделікті 15-20 науқас қаралады да, соның 5-6-ын жатқызылады. Қалған үйге амбулаторлы жағдайға жіберіп жатсыздар ма? Басқа диагноздар, пневмония немесе ковидтен басқа диагноздар қойылып, жаңағы жағдайы қанағаттанған науқастар үйіне жіберілген, ал басқа диагноз анықтайтын болса, ол басқа ауруханаларға жіберіледі. Екінші толқын болған жағдайда біз дайынбыз. Дәрігерлер жеткілікті ауруханада дәрі-дәрмек, егу аппараттары, психологтың хаттамасы. Рахмет. Армаңыз. Рахмет сізге. Әріптес. Бірінші толқында жалпы жұмыс барысы қалай болды? Осы аурухана қабырғасында қанша уақыт болдыңыз? Жалпы бұл ауруханада мен өзім дәрігер ретінде істеп жатқан июль айының соңынан бастап кірдім. Әрине бірінші мен келген кезде өте үлкен жауапкершілік сездім. Өйткені жаңа ауру, дәрігерлер бұрын кездеспеген, ғалымдардың бұрын кездеспеген, бізді үйрететін ұстаздардың тапшылығына байланысты, әлемдегі ұстаздардың, өздеріңіз білесіздер, әлемдегі медицина ұйымдарының өзі күнделікті жаңадан ұсыныстар беріп жатты бұл ауру жайында. Яғни бұрын кездеспегендіктен осындай қиындықтар туды. Біз қатардағы дәрігерлер әлемдік ұйымдарға, жаңағы ғалымдардың ұсыныстарына әрдайым жаңа протоколдар дейді, соған байланысты жұмыс істейміз. Сол себептен ол тиянақты болмағандықтан өте қиын жағдайларға келдік әрине. Науқастардың көптігі, оншалықты науқасты біз күтпегенбіз әрине. Бірақ қолымыздан келгенше дәрігерлердің өте атсалысып жүгіргендерін көрдім мен. Сондай дәрігерлер болды, өздері ауырып тұрса да науқаспен аяғына шейін жүретін. Өзін ойламады. Сол дәрігерлер бар, аман есен әйтеуір. Сондай медбикелер болды. Науқасты жоғалтып алған кезде қабырғалары қайысқан. Ол мен өмірден алып жатқан оқиға, жылап алып қалмаған өте өкінген қызметкерлер болды. Екінші толқынға бізде көп саймандарымыз дайын ғой, мамандарымыз дайын. Мен ойлаймын, осындай патриот дәрігерлердің бір жеңнен қол шығарып күресетін болсақ, қолымыздан келгенше халықты сақтап қалуға әрине тырысамыз. Әрине халқымызға айтатын ақыл кеңесіміз, біз ішінде жүргендіктен, бізді күнде көріп отқандықтан сабырлық сұраймын халықтан, және де әрине санитарлық нормаларға сіздер бағынуларыңыз керек. Ол талап, ол әлемде болып жатқан зат. Қай елдің санитарлық нормасы жақсы сақталса, сол ел көпшілігінде аман қалып жатыр аурудан. Өздеріңіз де көріп жатсыздар. Қай елдің тәртібі күшті, сол елде ауру саны аз. Ағайын туыс бауырлар, жерлестер, той томалақты жиын терінді кішкене жинай тұрайық. Құдай қаласа әлі де тойлап үлгересіздер. Осы қиындықтың артын бағайық. Егер біз бір-бірімізге сеніп, әлеуметтік желідегі қауесеттерге сенбей, мамандарға сеніп әрекет жасайтын болсақ, біз әрине жеңеміз. Егер ауыртпалықтың бәрін тек дәрігерлерге ысырып тастайтын болсақ, өте ауыр болады. Осы ахуал карантин кезінде дәрігерлердің өзі қаншалықты ауырды? Толық мәлімет беретін организациялар бар. Бірақ білесіздер ғой, дәрігерлердің ауырғанын Қазақстан бойынша, мемлекетіміз бойынша қайтыс болғандарын естіп жатсыздар. Бірінші толқынның ең қиындық жері халықтың сенбегендігінде болды. Бірінші самолетте бірдеңе шашып кетеді, коронавирус өтірік ауру. Енді шынымды айтсам, бүгін бір науқасымыз болды. Өкпесін су жиналған осы аурудың есебінен. Ішін тесіп диагностикаға материал алайық десек, сіздер чип сап қоясыздар дейді. Ол енді өрескел зат қой, енді оны чипті қаяқтан аламын мен өзім. Сондай мәліметтер бар да, егер халық бізбен болмаса, қиын да болады бізге. Егер халық бізбен болса, жеңіл де болады. Сосын халық арасында анау қазір қаншама қаланы тазалап жүрді ғой, дезинфекция жасап. Соны әдейі у шашып жүр деп жатты. Бізді улау үшін сол туралы өз ойыңыз айта кетсеңіз. Ол қауесет қой, енді халық өз халқына кім жамандық жасайды? Қай қазақтың, қай қазақстандық азамат өз халқына жамандық жасайды? Ол барып тұрған өтірік ақпарат қой. Ол кісі, мен ойлаймын, патриот кісі деп ойлаймын. Бірақ енді
бәрімізде кейде ойланбай сөз шығып кетеді ғой, сөз. Жаңағы ұстап ала алмайсың сөз шығып кетсе. Сондай сөз шығып кеткен шығар ол кісі, ойланбастан айтқан шығар. Ал негізі мен ол кісіні олай негізінде ішінде олай ойлайды деп ойламаймын. Жалпы әрине ол қауесет информация ғой. Қай азамат өзінің халқына зияндық жасайды. Олай жасау барып тұрған. Мен ойымша анау химиялық заттар ауаға шашырайды ғой. Менде көп адамдармен сөйлескенде шағымдарына сәйкес өзімде дәрігер ретінде айтатын адамдардың ана химиялық зат болғасын ол алғаш ауаға шыққаннан кейін адам онымен тыныс алады ғой. Түшкіреді, жаңағы мұрындары қышиды, аллергиясы бар адамдардың өзіндік реакциясын беріп жатады, бронхиалды астмасы бар адамдардың ұстама ұстайды. Сондықтан да менің ойымша олар солай өз ағзасын әсер еткендіктен қосымша сондай ақпарат беріп жатады деп ойлаймын енді. Көшеге дезинфекция жасаған кезде бір әйел шығарып, бұл дезинфекция емес, бұл тек су деген әңгіме болды да. Жалпы кез келген сөзді айтқан кезде ойланып айту керек деп ойлаймын. Өйткені дезинфекцияны жасап жатқан суды толық тексеріп алу үшін оны лабораториядан өткізу керек. Сөйтіп барып айтуың керек сен су деп. Егер ол спирттің дәмі шығып тұрмайды ғой, әр дезинфекцияда жасайтын. Ол дезинфектордың әртүрлі характеристикасы бар, химиялық. Иісі басқаша болады. Енді негізгі қоздырғыш көзін өлтіруге арналған әртүрлі хабарларыңыз бар. Адамдар өздеріңіз барып, мысалы қолды тазалайтын растворлар әртүрлі болады, магазиндерде сатылып тұр, аптекада. Алып қараңызшы, біреуінен шығады спирттің иісі, біреуінен шықпайды спирттің иісі. Сол себепті біреу сұйық болады, біреу қою болады. Сол себепті ол негізі жоқ шағым ғой. Негізі дәрілер жеткілікті деп жатсыз ғой? Әрине. Дәрілердің қоймасын бүйтіп бір көрсете аласыз ба, мүмкін ба? Бізді қараңыз, біздің аурухана инфекциялық орталық. Біз инфекциялық ауруханаға бағынамыз. Яғни заң бойынша менде әр бөлімге дәрі-дәрмек жеткізіледі. Оның запасы бір апталық запас болу керек. Курьерлеріңіз болады әкеліп тұрады? Бір апталық запас болу керек. Инвентаризация жүріп жатыр. Кроват, койкалардан тексеріп жатыр. Қазір корпус не істеп жатыр. Неше дәрілік қойма не отыр? Оны да бәрін тексеріп жатыр. Инвентаризация деген болады. Бізде дәрі-дәрмектің қолды болып кетпеуінің алдын алатын. Қазіргі күні осы аурухананың дәрігерлері, яғни қызметкерлері үйлеріне барып жүр ме? Енді осы пандемия басталғалы бері біздің Шымкент қаласының әкімшілігі бастап дәрігерлерге үлкен көмек беріп отыр. Сол көмектің бірі бізге гостиницадан орын алып берген. Одан бөлек көліктермен қамтамасыз етеді. Яғни күнделікті алып барып алып кету сол әкімшіліктің мойнында. Сол кісілер бізге көмектесіп осындай орындар тағайындап жатыр. Яғни ол жерде мезгілімен тамақ береді, төсек орын береді, ол жаңа ақысыз, яғни дәрігердің қалтасынан төленбейді. Сондай үлкен көмектер көріп жатырмыз. Жұқпалы ауруханасымен бүгін толыққанды таныстық. Енді халқыма айтарым, дәрігерлер аурухана дайын екен демей, сонда да сақтық шараларында болыңыздар. Сақ болыңыздар, абай болыңыздар. Әріптестеріме айтарым тек сәттілік, шаршамаңыздар. Рахмет. Бір болайық, бірге болайық, бар болайық. Рахмет сіздерге де. Құрметті көрермендер, жаңа ғана Шымкент қаласының жұқпалы аурулар ауруханасына шыққан болатынбыз. Науқастардың саны да әлі күнге дейін азайған емес. Сондықтан да сақтық шараларын сақтап жүріңіздер. Ауырмаңыздар, сақ болыңыздар.